сәнді киініп әдемі көріну заман талабы, ал стильді киімдерді дүниеге келу дизайнерлердің басты еңбегі. Сонымен сән қойлар биылғы күз қыс маусымын қандай жаңа топтамамен қарсы алмақ? Отандық сәнгерлердің дайындығы қандай? Бұл сауалдың жауабын дизайнер Бота Бақытжанның өз аузынан естейік. Кью-поп стилін насихаттап жүрген жас дизайнер Ақбота Бақытжан қазан айында жаңа топтамасын ұсынбақ. Еске салайық, Бибота бренді алғаш рет 91 жігіттерінің үстеріне ілген стильді киімдерімен танылған болатын. Атышулы 91 тобының сахналық шүберегін түгендеп, болмысы бөлек, ұжым болуына бір адамда еңбек еткен сәнгер соңғы жаңалығын жасырмады. Күзге арналған трендтер бойынша ол қызыл түсте, осы ашық күлгін түсте, қара түсте қосылған осындай көптеген плащтар, пальтолар, тренчтар, көбінесе осындай үстіңгі киімдер болады. Қазірде Құдай қаласа кампейн түсіреміз, фотосессия жасаймыз, видео түсіреміз, соған орай көптеген кейбір мүмкін жұлдыздарды қатыстырып, мүмкін үлкен сонда бір кампейн түсіреміз. Бала күнінен тігіншілікке әуестенген Бекеш сән әлемінде өз атын қалыптастыру үшін жатпай тұрмай еңбектенетінін айтады. Сөз арасында биылғы күз қыс маусымының басты трендтерімен бөлісе кетті. Осы келе жатқан күз қыс маусымына орай үлкен америкалық компания ұсынған болатын түстерді, олардың ішінде көгілдір түс, ашық күлгін түс, қызыл түс, ақ түс және осындай қою қоңыр мен қызыл араласқан түстер болады. Осы түстер сәнде болады. Сәнге енген элементтер ол клетка. Көбінесе клетка, осындай полоска, көптеген батыстық дизайнерлердің топтамаларынан көруге болады. Олар енді тренч, барбери стиліндегі тренчтер, пальтолар осы тізеден төмен келген, осы полу прилегающий силуэт дейді ғой, осы қыздың әдемі фигурасын көрсететін сондай силуэттер өте сәнді болып келеді. Расында күз қыс мезгілінде пальто, тон, плащ, тренч сынды сырт киімдер сұранысқа ие. Сондай ақ алтын түстес реңк беретін шүберектер де көздің жауын алатыны сөзсіз. Зор ізденіс, ұшқыр қиял, таусылмас шабытты талап ететін сән әлемінің шеберлерінен ерекше дүниелер күтеміз. Айдана Құрманғали, Руслан Хасанов, Хедлайнер.